Нұр Отан партиясы тарапынан бұл Жас Отан жастар қанатының жылы болып белгіленді. Осыған орай белсенді жастардың басын қосқан орталықта жаңғырту жұмыстар жүргізілуде. Дәлірек айтса, Жас Отан жастар қанатында құрылымдық өзгерістер орын алды. Енді белсенді буын даму, сана, жүрек деп аталатын үш бағытта жоспарлы жұмыс атқармақ. Осы аталған бағыттар бойынша бұл 12 жоба жүзеге асады. Байыпты бастамалардың дені өскелең ұрпақтың қарым-қабілетін шыңдап, білім биігіне бастауға негізделген. Айта кетейік, жаңа жобаларды жүзеге асыруға ниетті әрбір жас Жас Отан жастар қанатына электронды жүйе бойынша мүшелікке қабылдан алады. 2018 жылы Жас Отан жастар қанаты өзінің алдына үлкен жоспарлар қойып отыр. Ол жоспарлардың бірі наурыз айында өтетін Жас Отан жастар қанатының 4-ші съезі болып табылады. Бұдан бөлек Жас Отан жастар қанаты биылдан бастап өзінің жұмыс істеу принципін де өзгертті. Яғни бұрындары бөлімдерге бөлініп орынбасарлар басқа да түсініктер болатын болса, биылдан бастап ондай түсінік жоқ. Жас Отан open face деген форматта жастарға ашық алаң. Яғни кез келген жастар кез келген сұрағымен бізге келіп өзінің сауалдарын, өзінің жауаптарын ала алады.